30 шілде дүниежүзілік адам саудасына қарсы күрес күні. Осыған орай желілік полиция бөлімі мен облыстық полиция департаменті қызметкерлері ақпараттық акция өткізді. Теміржол вокзалында тұрғындарға түрлі жадынама таратып, адам саудасы фактілері туралы кеңінен мәлімет берді. Акцияның мақсаты көптеген адамдардың осы акцияға назарын аудару және де содан соң ақпараттық материалдарын тарату және де зардап шеккендер мен осал мигранттарға кеңес беріп және де көмек беруге арнайы арналған. Буклеттер таралады, адамдарға миграция жайлы кеңес беріледі. Адам саудасы бүгінгі уақытта бұл ауыр қылмыс және де адам құқығын бұзу болып саналады. Жыл сайын мыңдаған ерлер, әйелдер мен балалар үйде де шетелде де осы адам саудагерлерінің қолына түседі. Біздің елімізде ерекшелігіміз зардап шеккендердің саны өсуде. Бүгінгі уақытта оның ішінде шетелдіктер мен және біздің отандастарымыз да бар.